20 миллион тенге. Бұл Астанада өтетін бәйге сайысының жалпы жүлде қоры. Жарыс ұлттық ат спорты түрлерінен фестиваль аясында ұйымдастырылады. Сондай-ақ Көкпардан солтүстік аймақтың тума шабандоздарына арналған турнир ұйымдастырылады. Оның жалпы жүлде қоры 12 миллион тенге. Сайыстар қазанның 11 мен 12 күндері Астана маңындағы қазанат атшабарында өтеді. Іріктеу кезеңдері 11 қазан күні таңғы 9-да басталып, кешкі 5-те аяқталады. Финалдық ойындар 12 қазан күні 9:00 нөлде басталады. Кіру тегін. Іс-шара Республика күні және Қазақстан мәслихаттарының 30 жылдық мерейтойына орайластырылған.